Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабақты сіздерге мен Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта білім беру мектебінің қазақ тілі мен әдебиет мұғалімі Хамитова Әсемгүл Мырзатайқызы өткізетін боламын. Әр сөзінің астында астарлы ойы бар, оқысаңыз ашылады ой тұманы. Сүрініп жығылмау үшін Абайды оқы, Абайдың сөзі қазақтың бой тұмары. Дегендей, бүгінгі сабағымыз Абайдың шығармашылығы, оның ішінде қара сөздеріне арналмақ. Балалар, Абай ақын, жазушы, аудармашы, мысалшы, әсем ән жазған сазгер ғана емес, Абай философ, ойшыл. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты ұлы ақынның философиялық идеяларын, қара сөздердегі ойларын түсіну. Қара сөз дегеніміз ғылым туралы, философия туралы, дін туралы қара сөзбен жазылған еңбек. Абайдың 1890-1898 жылдар аралығында 45 қара сөзі жазылған, 46 сөзі аяқталмаған. Қара сөз арабтың ғақлия деген сөзімен мәндес. Ғақлия асыл, көркем, дана сөз деген мағынаны білдіреді. Абайдың бірінші қара сөзі Семей қаласында 1948 жылы Абай журналында жарық көрген. Балалар, бүгінгі сабаққа бізге қонақ келді. Қонақпен таныстыруға рұқсат етіңіз. Абайтанушы, Абайдың өлеңдерін жатқа оқитын, қара сөздерін жеттік меңгерген Әсенов Даниял Сабырұлы. Аға, қош келдіңіз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сізді Абайдың өлеңдерін жатқа оқитын, қара сөздерін жатқа оқитын, Абайдың мұрасын насихаттаушы ретінде жақсы білеміз. Осы орайда сізге бірнеше сұрақ қоюға рұқсат етіңіз. Жалпы, Абайдың шығармашылығына қызығушылығыңыз неден басталды? Енді қайсымыз болсақ та жас кезімізден осы қазақтың ұлы ақындарының шығармаларының ықпалымен өстік қой. Абайды да мен кішкентай кезімнен естуші едім. Бірақ жаңағыдай өзің нақтылап сол айналысуым Абай шығармашылығымен. Бұл осыдан 30 жыл бұрын болды. Балалар, о кезде міне тәуелсіздікті жаңа алған кезімізде біздің елбасымыз халықаралық ЮНЕСКО деген ұйым бар, соған үндеу жасады. Осы біздің елімізде үлкен ақынымыз бар. Сол кісінің міне 95 жылы 150 жылдық мерейтойы болады. Міне сол мерейтойды мен бар осы дүниежүзі атап өтсе деп ұсынар едім, деді елбасы. Жаңағы ЮНЕСКО бұны қабыл алып, содан кейін 150 жылдығы Абайдың 95 жылы осы бүкіл әлем шеңберінде атылатын болды. Міне сол кезде біздің елде үлкен талпыныс болды. Елдің бәрі, о кездегі оқыған балаларды, халықтың бәрі Абайдың шығармашылығымен айналыса бастады. Міне сол кезден бастап мен ойладым, апырмай, қазір міне Абайдың шығармаларын халыққа бәрі танытып жатыр. Өзімді қандай үлес қосам деп. Сосын осы өзіміздің қалада, Павлодарда мектептердің бәрін аралап 93, 94, 95-те ең бастаған кезім. Сол кезден бастап бәр мектептерді аралап Абайдың өлеңдерін, қара сөздерін балаларға таныта бастадым. Енді о кезде, мысалы, кейбіреулермен барғанда, Әсемгүл, менен сұрайды балалар, осы Абайдың қандай шығармаларын сіз ең бірінші оқи бастадыңыз деп. Мен енді жаңа айтып отырмын, мен кішкентай кезімде ол кеңес дәуірі, о кезде Абайды данышпан, ойшыл деп айтпайтын, қатардағы бір ақын дейтін. Сондықтан қара сөздерін, мен сол кезде өмір сүрдім ғой, қара сөздерін мүлде айтпайтын о кезде. Айтады, міне өлең жазатын бір, Абайдың айттым сәлем қаламқас,
көзімнің қарасы, сол өлеңдерін ғана білетінбіз. Енді содан кейін мен де жаңа айтып отырған 94-95 жылы ойладым. Алла, мына қара сөздері қандай керемет дүние. Бұл халыққа бәр өзінен кейінгі ұрпаққа қалдырып кеткен өсиеті ғой, ақылы ғой, кеңесі ғой данышпан атамыздың. Сондықтан бұны халыққа жеткізейінші. Бірінші кезекте балалар білсінші. Біліп, содан кейін оның айтқан өсиеттерін орындаса, біз де басқа халықтардан кем болмас едік деп, сол кезден бастап мен Абайдың шығармаларымен айналыса бастадым. Міне содан бері 30 жылдай мерзімнің шамасында мен осы Абай шығармаларын халық арасында насихаттап жүрмін. Енді қазіргі салыстырып қарасақ, ол кезде енді аса көп біле бермейтін. Ал қазір қай мектепке келсем де мен қуанатыным содан, балалардың бәрі өзіммен жарысып, мен бір қара сөзді айтып отырсам, олар тағы қосылып менімен бірге айтады. Соған керемет қуанасын. Міне көрдіңіз бе қалай? Қазір міне шынында Абай атамыздың сөзі, бұл біздің әр баламыздың, әр қазақстандықтың бір жанындағы серігі, жолдасы, ақылшысы болды Абай атамыз. Көрдіңіз бе? Бәрлерді Абай атамыздың сөзін біледі. Аға, бүгінгі сабағымыз Абайдың қара сөздеріне байланысты болғандықтан, әрине сіздің орындауыңызда бір қара сөзін жатқа естігіміз кеп тұр. Қара сөзін оқып бересіз бе? Енді оқып берейін. Мен Абайдың көптеген қара сөздерін білем ғой. Міне оның ішінде міне балаларға арналған, оқушыларға арналған, білімге құштар бол, әрдайым білуге тырыс, өмір бойы оқы деп Абай атамыз айтады. Ал енді мен сізге қазір айтайын, екінші қара сөзін айтып берейін. Мен бала күнімде естуші едім. Біздің қазақ сартты көрсе күлуші еді. Енең дұрайын, кең қолтық, шүлдіреген тәжік. Арқадан үй төбесіне саламын деп қамыс артқан, бұтадан қорыққан. Көз көргенде әкә, үкі десіп шығып кетсе қызым боқтасқан сарт-сұрт деген осы деп. Ноғайды көрсе, оны да боқтап күлуші еді. Түйеден қорыққан ноғай, атқа мінсе шаршап жаяу жүрсе демін алады. Ноғай дегенше, ноқай десеңізші, түккі ыңғайы келмейтұғын салдат ноғай, қашқын ноғай, бәкәлшік ноғай деп. Орысқа да күлуші еді. Ауылды көрсе шапқан, жаман, сасырбас, орыс деп. Орыс, не айтсаң соған нанады, ұзын құлақты тауып бер депті, деп. Сонда мен ойлаушы едім, ей Құдай-ай, бізден басқа халықтың бәрі антұрған жаман келеді екен деп. Ең тәуір халық біз екенбіз деп. Әлгі айтылмыш сөздерді бір үлкен қызық көріп, қуанып, күлуші едім. Енді қарап тұрсам, сарттың екпеген егіні жоқ, шығармаған жемісі жоқ. Сәудегерінің жүрмеген жері жоқ, қылмаған шеберлігі жоқ. Біріменен бірі ешбір шақари жауласпайды. Орысқа қарамай тұрғанда қазақтың өлісінің кебінін, кірісінің киімін солар жеткізіп тұрды. Орысқа қараған соңда орыстың өнерлерін бізден солар көп үйреніп кетті. Үлкен байлар да, үлкен молдалар да, ептілік, қырмызылық, сыпайылық бәрі соларда. Ноғайға қарасам, солдаттыққа да шыдайды, кедейлікке де шыдайды, қазаға да шыдайды. Молда, медресе сақтап, дін күтуге де шыдайды. Салтанат, әсемде соларда. Оның малдыларына қызғын тамағымыз үшін біріміз жалшы, біріміз қош алушымыз. Біздің ең байымызға сәнің шақшы аяғың білән пішіратырға қойған идан түгіл шық сасы қазақ деп үйінен қуып шығарады. Мұның бәрі бірін-бірі қуып қор болмай, шәруә тауып, мал тауып, зор болғандық әсер. Орысқа айтар сөзде жоқ. Біз құлы, күні қадірлі жоқпыз. Бағанағы мақтан, бағанағы қуанған, күлген сөздеріміз қайда? Міне, Абай атамыздың жаңағы айтып отырмыз ғой, бұл айтып кеткен өсиеті деп қазаққа айтады. Сіз басқа халыққа қарап, одан үстемін деп күлмеңіз. Олардың жақсы бір қасиеттерін алуға тырысыңыз деп. Соны біліңдер, балалар. Шынымен де Абайдың қара сөздерінен қазіргі өскелең ұрпаққа қаншама тәлім, тәрбие алуға болады. Аға, осы өскелең ұрпаққа қандай ақыл, қандай тілек білдірер едіңіз? Енді жаңағы айтып отырған нәрсем сол ғой. Мысалы, біз
қашанда болсақ, өзі қазақтың бір мақалы бар, қолдағының қадірі жоқ деп. Біз өзіміздің абайымызды өзіміз өкінішке орай жетік білмейміз. Балалар абайдың әр сөзін талқылап, оның түбіне дейін жетуге тырысыңдар. Түбіне жету мүмкін емес, бірақ ұғуға соны тырысыңдар. Ертең сендердің өмірлік серіктерің, өмірлік кеңесшілерің, өмірлік жолдастарың болсыншы абай. Аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге рахмет. Ұлы ақынның шығармашылығын насихаттап жүргеніңіз үшін сізге ризамыз. Бүгінгі керелі де, келісті, мәнді де, маңызды сұхбатыңыз үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Балалар, осымен біздің Абайдың 175 жылдығы аясында өткен сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.